Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Маған бүгін қайтадан айыппұл салды 172 мың теңге. Халық парламентінің отырысына қатысып, қазақты мұңын айтқаным үшін, Қазақстанның болашағын ойлағаным үшін, 30 жыл бойы қазақты тонаған ұрылардың жазаға тартылуын айтқан үшін шығар мүмкін. Бірақ сізге есіңізге сала кетейін, қаңтар айында алаңда егер мен болмағанда, Расарал Қуанышалин болмағанда, Рысбек Сәрсенбайұлы болмағанда, сіз қайда болатын едіңіз? Карим Масимов қайда болатын еді? Қайрат Сатыбалды қайда болатын еді? Жаңа Қазақстан болатын бет, біз болмағанда. Неліктен сіз әлі күнге дейін осы елін ойлайтын, жерін ойлайтын азаматтарды қудалаудасыз? Соны мен әлі күнге дейін түсіне алмадым. Бірақ сіздің жаныңызда Ерлан Карин жүр. Дариғаға қанша уақыт жұмыс істеген, Асар партиясын көтеріп көмектескен, Нұр Отанды еңбек еткен. Ол адам сіздің қасыңызда, біз әлі күнге дейін қудаланудамыз. Ол әлі күнге дейін мен түсінетін нәрсем емес. Сондықтан сізге айтарым, егер сіз жаңа Қазақстан құрамын десеңіз, адамдарға қазақ халқына сөз бостандығын беріңіз, ой бостандығын беріңіз. Сонда ғана бізде болашақ болады. Өткен көрдік осы Абай облысында не болып жатқанын. Ол неге болды? Өткені 30 жыл бойы ешкім үндеген жоқ. 30 жыл бойы адамдар күрескен жоқ. 30 жыл бойы сол жерде тонаған адамдардың кінәсін ешкім айтқан жоқ. Егер біз оны айтпайтын болсақ, егер қазақтың болашағы үшін күреспейтін болсақ, қазақтың мұңын айтпайтын болсақ, онда 30 жыл болғандай тағы 30 жыл өмір сүретініміз ол күмәнсіз. Сондықтан қазақ халқына айтарым, сіздер ояныңыздар, күресіңіздер, өздеріңіз ойларыңызды білдіріңіздер. Әр біреуіміздің істеген ісіміз, айтқан сөзіміз Қазақстан болашағы үшін пайдасын алып келетіні сөзсіз. Сондықтан қазақ халқым, оян қазақ, өзің даш, көтер басын.